Әрі қарай жалғастырамыз. Қазақстанда жоғарғы оқу орындарында білім ақысын төмендету керек. Әрі талапкер қай салада гранттың көптігіне емес, жүрек қалаған мамандықтың жілігін шағып майын шемін деп баруы қажет. Сонда ғана еліміздің дамуына сапалы кадрлер жұмыс істейтін болады. Бұл Евразия ендігінде бағдарламасында онлайн байланысқа шыққан кәсіпкер қоғам белсендісі Мәулен Жанболаттың пікірі. Оның айтуынша, тегін ілімнің игілігін көріп, кейін жұмыс таппай сандалғандардың санын осылай ғана азайтамыз дейді. Арғысын Зейнер Ғали тарқатып айтсын. Мәулен Жанболат 7 жыл бұрын физика пәнін таңдап грант ұтып алған. Алайда ол мамандықты жүрегі қаламаған. Десе де ата-анасының ықпалымен университетті абыроймен бітіріпті. Бірақ қазір бұл салада жұмыс істемейді. Тек тегін оқудың игілігін көріп дипломын алған. Талапкерлер айтатыным, ешқашан жаңағы бір грант үшін өз мамандығыңды арманыңды ауыстырма. Өзің сүйген мамандығыңа түс. Бұл жақта мүмкіндік болмайтын болса, басқа елдерден де қарастыру керек. Өйткені бізде оқу ақысы өте жоғары, білесіздер. Мен жақында ғана зерттеп, өзім бір мамандықты Түркияда мысалы, енді жарнама емес, бір жылдық оқу ақысы бакалавр 20-30 мың теңгеден басталады екен. Бір жылдық оқу ақысы. Яғни кез келген сондай мүмкіндіктерді қарастыру керек өзіңнің сүйген мамандығың бойынша. Қоғам белсендісі осылайша екі проблеманы алға тартты. Бірі сапасыз кадр, енді бірі халықтың салғынан жиналған ақшаны ысырап ету. Бұл түбінде жастарды мемлекетке масылдыққа үйретеді дейді ол. Оның пікірінше, осы мәселені шешудің оңтайлы жолы еліміздегі жоғары оқу орындарындағы білім ақысын төмендету. Магистратура бойынша мен оқығым келген. Осы неде біз Алматыда бірнеше университетке 3 жылдан бері тапсырып келе жатырмын. Белгілі бір себептермен жаңағы несінен түспей қалдым, бірақ енді шетелден басқа қараған кезде мен Түркияны өзіме алдым. Сонда ол жерде бағасы 4 жылдық оқу, мысалы бір жылына 1000 лира дейді. Яғни оларда бір оқу сапасы түсіп кеткенін көріп тұрған жоқтың себебі жоғары бәсекелестікке ие. Бүгінде елдегі жағдайға байланысты оқу орындарының көпшілігі білім ақысын көтермеді. Десе де оның өзі қалтаға ауыр тиіп тұр деп облыстық білім басқармасына тұрғындардан арыз түсетін көрінеді. Мына білім саласына жұмыс істегеннен кейін көп деген арыздар келеді. Өзі керемет балалар оқу ақылы оқуға жағдайы төмен балалар көп арыз жазып жатады мен байқаған. Бүгінде Қазақстанда жұмыссыз азаматтардың саны 500 000-ға жақындады. Оның ішінде оқуын мемлекеттік грантпен тәмамдап, сандалып жүргендері де баршылық. Осы ретте қоғам белсенділері, сарапшылар ең алдымен талапкерлерге жүрек қалаған мамандықты таңдауға, кейін елге қызмет етуге кеңес береді. Зейнер Ғали, Атырау телеарнасы.